Тәрбиесі жөніндегі орынбасары Сағадиева Әсел. Майрақ, шашын жина. Болатын. Не болып жатыр мына жерде өзі? Біздің педагог ұйымдастырушы Ғалымұлы Алмат ағайдың жұмысы — мектептегі проблемаларды шешу. Биология пәнінің мұғалімі Саудабаева Дина — мектептегі ең білікті маман. У меня самооценка топ. Тарих пәнінің мұғалімі Алмат Айнұр апайдың жиын болады деген кездегі реакциясы. Өміріміздің бәрі жұмыс, жұмыс. Мектебіміздің директоры Молдагужин Дидар. Мектеп жұмысынан шаршаған кездегі ағайдың айтатын сөзі. Ойбай, ойбай, маған отпускіге шығу керек уже, болмайды, больничный ма, бір нәрсе алу керек маған. Біздің сынып жетекшіміз Қоңырбаева Жадыра. Тұрыңдар, ырбыңдамай субботник істейміз, айнала бығып кеткен. Мектебіміздің информатика пән мұғалімі Меліс Бақытжан. Қалдарыңыз қалай? Көрініп тұрмын ба? Жұмыстамын, иә, жұмыстамын. Қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі Тұрғанова Айгүл апайдың бізге беретін мотивациясы. Өмірге деген махаббатыммен бүйтіп, бүйтіп тұршы, өмірге деген махаббатым, өмір, өмір, өмір. Химия пәнінің мұғалімі Рыскелдиева Рима. Балалар шулаған кездегі апайдың айтатын сөзі. Жоқ та, негізі мен айқайлап сөйлемеймін да, айқайлап сөйлетеді ғой ана Жазира. Орыс тіл пәнінің мұғалімі Маканова Алия. Балалар апайдың жынына тиген кезде. Jinnixonani nomerini kim biladi, yozib yuboringlar, man ketaman jinnixonaga, bo'ldi. География пәнінің мұғалімі Хаметова Назгүл. Мектептегі ең сүйкімді мұғалім. Бір сүйкімдім ғой ше. Дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Мұсаев Дәурен. Жанболат, бір көрсет өнеріңді, қаны, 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 ай! Алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі Өзенбаев Рүстем ағайдың сабақта жиі айтатын сөзі. Тұр, доғар! Бұл жерде ешқандай күлкі ойын барын доғарасыңдар. Бір артық дежеді, жазаланасыңдар. Мектебіміздің мейірбекесі Үсенжанова Мөлдір. Балалар асқазаным ауырды деген кезде. Асқазаның ауырса, мен назначение жазып бердім: Филак форте, Мизим форте іш дедім ба, іш дедім. Кешер оттай боп, қол тигізді, шоқтай болып шамады. Біздің мектебіміздегі ұстаздар қаншалықты әралуан болса да, біз оларды бар жүрегімізбен жақсы көреміз және ерекше құрметтейміз. Бірі мейірімді ана секілді болса, екіншісі талапшыл әке секілді, бірі сырлас дос, енді бірі бағыт берер көшбасшы. Ұстаздар, мерекелеріңіз құтты болсын!